Қайырлы күн, құрметті достар! Алтыншы сабағымыз басталуда. Шахмат ойынының ең басты мақсаты – қарсыластың патшасына мат қою. Сондықтан бүгін өзірмен және турамен мат қоюды үйренеміз. Өзір және турамен мат қойы екі турамен сызықтық мат қойы секілді жүзеге асырлады. Тура және өзір кезектесіп, барлық жолдарды қара патшадан тейіп түседі де, оны тақтан шеткі бұрышына қарай ығыстырады. Мәселен, мұна позицияда 3-ші горизонтальды тура, ал 4-ші горизонтальды өзір ұстап тұр, және өзір қара патшаға шах беріп тұр. Егер қара патша жақын келіп, Уәзірге немесе тураға шабуыл жасамақшы болса, ол жүзеге аспайды. Себебі уәзір өзінің турасын қорғап тұр. Сондықтан қара патша оны жей алмайды. Шақ берілді, қара патша 6-шы горизонтальға қарай ығыстырылады. Енді кезегімен шақ беру арқылы қара патшаға мынадай мат қойылады. Уәзір және турамен мат қою барысында өте абай болу керек, себебі бат жағдай орын алып қалу мүмкін. Мәселен, мына позицияда уәзір 7-ші, ал тура Б вертикалін өз қарамағында ұстап тұр, қаралардың жүрісі шақ қойылмаған және қара патшаның жүрісі жоқ болғандықтан ойын тең аяқталып қалу мүмкін. Мына позицияда дәл солай, өзір барлық шаршыларды өз қарамағында ұстап тұр, ал тура мына шаршыларға шабуыл жасап тұр, демек қара патша мына шаршыларға жүре алмайды, қара патшаға пат қойылған, демек ойын тең ойынмен аяқталады. Сондықтан әрдайым өзір және турамен мат қойған кезде өте абай болу керек, патшадан кішкене алысырақ ұстап, оған шақ беру арқылы мат қоюға тырысу керек. Егер патша тақтан шеткі бұрышында қысылып орналасатын болса, оған батареялық мат қоюға болады. Батареялық мат дегеніміз бір фигураның екінші фигураны қорғауында тұрып, жарыланатын мат. Бұл позицияда сызықтық мат қойса да болады. Демек, тураны мына шаршыға жүріп, содан кейін G8 шаршысына келіп, сызықтық мат қойса да болады. Өзір және турамен өзгеше серіппе матын қоюға болады. Ол үшін қара патша өзір және тураның орталығында орналасу керек. Бірінші шақ беріледі, тураны қара патша жей алмайды, себебі өзірмен қорғалған. Қара патша D4 шаршысына қарай жүру керек, себебі басқа жүретін жолдары жоқ, E вертикалі және S вертикалі толығымен ақтардың ауыр фигуралар тарапынан шабылданған. Демек енді өзірмен шақ береміз, серпе қысқарады. Қара патша жей алмайды өзірді, себебі өзінің турасы арқылы қорғалған. Енді ары қарай бұл процесс жалғасады, шақ берледі, серпе ұзарады және серпе қысқарады, мінеке қара патшаға мат қойылды. Бұл позицияда қара патшаға тек серпе матын ғана емес, сонымен қатар сызықтық мат қоюға да болады. Ол үшін өзірмен шақ береміз, өзірді вертикалін тура Е вертикалін өз қарамағында ұстауда, қара патшасы вертикаліне қарай жылжиды, ақ тураны тақтаның басқа бөлігіне орналастырамыз, бұл жағдайда өзір және тура бір-біріне кедергі жасамайды, қара патшасы вертикалінде әрі қарай жүрістерін жалғастыруда, ақ тура енді С вертикалі арқылы шақ беруде, ал ақ өзір Д вертикалін өз қарамағында ұстауда. Қара патша Б вертикаліне қарай жылжиды. Енді өзір Б вертикалі арқылы шақ береді, ал тура С вертикалін өз қарамағында ұстауда. Қара патша А вертикаліне қарай жылжиды, ақ тура А вертикалі арқылы қара патшаға мат береді. Екі өзірмен мат қою өте жеңіл, бірақ алайда паттан өте абай болу керек. Мәселен, мына позицияда егер қаралардың жүрісі болса, әрине пат қойылған болар еді. Ал ақтардың жүрісі болса, ақтар өзірмен шақ беріп, мат береді еді. Сондықтан өзірлермен мат беру барысында паттан сақтану керек, өзірлерді кішкене алысырақ ұстау керек, және әрдайым шақ беру арқылы қара патшаны тақтан шетіне қарай ығыстырып, мат қою керек. Өзір шахмат тақтасындағы ең мықты фигура бола тұра, жалғыз өзі
қарсы жақтың патшасына мат бере алмайды. Оған әрдайым өзінің фигуралары жәрдем беру тиіс. Бұл позицияда оған өз патшасы көмекке келеді. Қара патшаға мат беру үшін алдымен оны қай шетке ығыстыру керек екенін анықтаймыз. Ол 8-ші горизонталға, немесе аш вертикаліне жақын орналасқан, демек осы маңайға қарай қара патшаны ығыстыруымыз тиіс. 2-ші уәзірімізді қара патшаны ығыстыру үшін патшаға жақынырақ орналастырамыз, ат позициясына орналастырамыз. Ат позициясы дегеніміз, яғни уәзірдің орнына атты елесетеміз де, патшаға шақ берген секілді көз алдымызға келтіреміз. Мұндай жағдайда уәзір Д вертикалінде орналасқан және мына диагональда орналасқан барлық шаршыларды өз қарамағында ұстайды. Демек, қара патша басқа шаршыларға қарай қашуы тиіс, ал мына шаршыларға өзі жүре алмайды. Егер қара патша F вертикаліне жүретін болса, уәзір E вертикалін өз қарамағында ұстап, мына диагональді өз қарамағында ұстап, шаршыларды қысқартады, демек қиып өтеді. Қара патша ары қарай қашатын болса, оны ат позициясына орналасу арқылы артынан қудалаймыз. Аш вертикалына кетті, Ж вертикалына орналастық. Енді осы жерде өте абай болу керек. Егер ақ уәзірді Ж алты шаршысына жүретін болса, қаралардың жүрісі болып табылады. Позицияда шақ берілмеген, қара патша пат позициясында орналасып қалды. Демек, ойын тең аяқталып қалуы мүмкін. Сондықтан өте абай болу керек, қара патша жүре алатындай етіп, оған шаршылар қалдыруымыз тиіс. Демек, екі шаршы қалдырсақ, қара патша осы екі шаршыға жүріп отырады. Және пат позициясы орналмайды. Жоспарымыздың соңғы кезеңі өз патшамызды жылжытып, қара патшаның алдына алып келеміз. Және бұл позицияда батареялық мат берсек болады, себебі уәзірімізді ақ патша қорғап тұр. Немесе сызықтық мат берсек болады, себебі қара патша ақ патшаға жақын келе алмайды, және мына шаршылардың бәрі ақ патшаның қарамағында орналасқан. Ал H7 шаршысы әрине уәзірдің шабуыл астында. Қара патшаға шақ берілді, тақтада мат. Тура уәзірден кейінгі ең мықты фигура болып табылады, алайда ол да қарсы жақтың патшасына жалғыз өзі мат бере алмайды. Оған әрдайым жәрдемші керек, мына позицияда оған өзінің патшасы көмекке келеді. Тура мен мат қойды үйрену үшін ең алдымен қорытынды позицияға назар аударайып, мына жағдайда шақ берілген және патшалар бір-біріне қарама-қарсы бағытта орналасқан және араларында тек бір ғана шаршы бар. Мұндай жағдай оппозиция деп аталады. Ақ патша қара патшаны өзіне жақындатпай, үш шаршыны өз қарамағында ұстап тұр. Шақ берілген, демек мат жағдайы орналып тұр. Мына позицияда қара патшаға мат беру үшін оны тақтаның шеткі бұрыштарына қарай ығыстыруымыз тиіс. Демек, тураны 4-ші горизонталға қойып, барлық шаршыларды қара патшадан қиып түсеміз. Одан кейін өз патшамызды жақындатамыз. Егер қара патша біздің турамызға шабуыл жасайтын болса, оны дәл осы 4-ші горизонталь бойымен тақтаның басқа шетіне қарай орналастырамыз. Одан кейін ақ патшаны дәл қара патшаға ат позициясына орналастырамыз, демек өз патшамыздың орнында атты елестетеміз. Оны не үшін жасаймыз? Демек, бұл позицияда қаралардың жүрісі болатын болса, олар оппозиция жағдайына түсіп қалса, біз шақ береміз де оны артқа қарай ығыстыруға мәжбүр етеміз. Бұл жағдайда, егер біз оппозицияға орналасатын болсақ, олар қашып кетуі мүмкін. Сондықтан өз патшамызды ат позициясына орналастыру арқылы қара патшаны қудалаймыз. Егер ол оппозицияға түссе, тағы да шақ береміз, жолын қысқартамыз. Ал егер басқа бағытқа қарай жылжитын болса, оны ат позициясына орналасу арқылы артынан қуалаймыз. Басқа шаршы жоқ, демек оппозицияға қаралар орналасады. Бүйірден шақ беру арқылы қара патшаны ығыстырамыз.
ат секілді оны қудалаймыз. Егер шабуыл жасайтын болса, дәл осы орналасқан горизонталь бойынша тураны тақтаның басқа бұрышына орналастырамыз. Ал енді біз өз патшамызбен оппозиция түсетін болсақ, қаралар қашып кету мүмкін. Сондықтан қосымша жүріс жасаймыз. Тураны бір шаршыға жылжытып, қосымша, яғни күту жүрісін жасаймыз. Жүріс қаралардың тарапына ұсынылады. Егер қара патша оппозиция орналасса, шах беріледі. Ал қара патша ары қарай қашатын болса, оны артынан қуалаймыз. Позицияға түсіп қалады, шах береміз. Енді артынан қуалаймыз. Тураны абайлап беріп қоймауға тырысамыз, және 7-ші горизонталь бойымен тақтаның басқа шеткі жағына орналастырамыз. Тағы да күту жүрісін жасаймыз. Оппозиция жағдайына патша түсті, шах беріліп, мат берілді. Бүгінгі біздің 6-шы сабағымызда уәзір және турамен сызықтық мат қоюды, серпе матын қоюды қарастырдық. Қарсы жақтың жалғыз патшасына уәзір және патшамен, тура және патшамен мат қоюды үйрендік. Назарларыңызға рахмет, келесі сабағымызда кездескенше.